Сәлем достар, мен Берков Дастан, Ақтөбе қаласындағы физико-математикалық бағыттағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші сынып оқушысымын. Сіздерге сыныптасым Ғашықалы Мирас пен Инстаграм әлеуметтік желісінде ашқан Қазақ Citations парақшасы туралы айтпақпын. Бұл біздің парақшамыздың негізгі профилі. Парақшамыз арқылы Инстаграм әлеуметтік желінде оқырмандарға әлемге әйгілі ұлы тұлғалардың цитаталарын қазақ тілінде ұсынып отырмыз. Қазіргі уақытта 100-ге жуық пост жарияладық, ал оқырмандарымыздың саны 500-ден асты. Парақшаны жүргізудегі басты мақсатымыз ғаламторда қазақ тілді контенттің сапасын көтеру, ана тіліміз қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейту және оқырмандарымыздың психологиялық, эмоционалдық көңіл-күйіне оң әсер беру. Олайша айтқанда, мотивация беру. Парақшаға жүктелген ең бірінші цитаталарды ұлтымыздың ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың сүбелі сөздерінен бастап, шығыс ойшылы Әл-Фараби, Төле Айтеке билеріміздің және Оралхан Бөкей, Бауыржан Момышұлы, Әбіш Кекілбаев, Нұрсұлтан Әбішұлы сынды ұлтымызға қызмет еткен тұлғалардың дәйек сөздерімен жалғады. Парақшамызды жүргізудегі басты ерекшеліктердің бірі еліміздің белгілі тұлғалары ғана емес, әлемдік саясат, өнер, мәдениет, сән, спорт, техника саласында өзіндік қолтаңбасын қалдырған Аристотель, Конфуций, Уильям Шекспир, Наполеон Бонапарт, Марк Твен, Мухаммед Али, Майк Тайсон, Коко Шанель, Стив Джобс, Марк Цукерберг сынды ұлы ойшылдар мен саясаткерлердің әйгілі тұлғаларының орамды ой-пікірлерін қазақ тіліне аударып, оқырмандарымызға латын және кирилица қарпінде ұсындық. Оқырмандарымызға білім алуға, оқуға, жақсы өмір сүруге ерекше мотивация беру мақсатында цитаталарды сенімді ақпарат көздерінен алдық. Еліміздегі тұлғалардың дәйекті сөздерін көркем әдебиет шығармаларынан, әдеби журналдар мен беделді республикалық бұқаралық ақпарат көздерінен іздедік. Ал әлемге танымал тұлғалардың цитаталарын шетелдік brainyquote.com сайтынан тікелей аударма жасадық. Оқырмандар санын арттыру үшін Instagram парақшасын сапалы жүргізу қажет. Ол үшін сапалы суреттер жүктеп отырдық. Суреттерді Program Photoshop бағдарламасы арқылы өңдедік. Дегенмен, соңғы мерзімде парақшамызға аз кем өзгерістер енгізу үшін минимализм заңдылықтарын ұстанып, классикалық түстерді ғана қолданып жүрміз. Мінекей, қазақша цитаталар парақшасы туралы шағын ақпаратымыз осындай. Егер видеом сізге ұнаған болса, біздің Инстаграмдағы Kazakh Citations парақшамызға жазылып, пікір білдіріп, достарыңызбен желілерде бөлісулеріңізді сұраймыз. Ұлы болу үшін ұлылардың сөзін ұлағат етіп жүрейік.